шектеулі жандар шексіз мүмкіндікке ие екендігін көрсетіп жатқан Ақжолтай жаңалықтан соң 12 мүшесі сау халық салауатты өмір салтын ұстануға құлықты ма деген сауалға келсек. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің халыққа арнаған әрбір жолдауында ұлт болашағының кілті дені сау, саламатты өмір салтын ұлықтаған ұрпақта екендігін айтып келеді. Күнделікті күй-күтірліктің күйбеңімен көбіміздің салауатты салтты өмір бойы сақтай бермейтініміз тағы рас. Астанадағы спорттық нысандардың тынысын зерделеген Ғабит Бөкенбай тарқатады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапына сай, адам денсаулығын 10%-на ғана дәрігерлер шипа болса, қалған 90%-на пенденің өз арашашы. Яғни адам денсаулығының жақсы болу өзін-өзі күтумен тікелей байланысты. 60 талқымдаған Виктор Спицын әр күнін жүгіруден бастайды. Жазда таза ауада шұғылданады, күн суыта жылы жер табу қажет. Конечно, хотелось бы. Әрине, балалар спорты арзан әрі қолжетімді болғанын қалар едік. Қазір ақшасы бар адамдар үшін ғана спортпен шұғылдануға болады. Спорттың кез келген түрі балғындар үшін тегін болса игеді. Денсаудың жаны сау, әлем елдерінің бәсекеге қабілеттілігі тұрғындардың ғұмыр жасының ұзақтығымен де өлшенеді. Бұл көрсеткіш сол елдегі жағдайдың қалай қайтып қайда бет алғанын көрсетсе керек. Было поручение 50 физкультурно-оздоровительных комплексов, да? Бұған дейін 50 спорт сауықтыру кешенін салуды тапсырған едім. Ал енді кешендердің санын 100-ге жеткізуді тапсырып отырмын. Бұл тапсырманы облыстың өз күшімен де салуға болады ғой. Ол үшін даңғарадай зәулім сарай салып қажет емес. Ең бастысы спортпен шұғылдануға мүмкіндік болса жеткілікті. Сонымен қоса қазіргі спорт нысандарында тиімді пайдалануымыз керек. Олар 24 сағат жұмыс істеуі тиіс. Елордадағы кешендер түрлі мекемелерге бағынышты. Алатау спорт кешені Ішкі істер министрлігіне, Астана кешені президенттің қауіпсіздік қызметіне қарайды. Олар өздер бағынатын мекеме қызметкерлеріне жеңілдік жасағанымен сырттан келетіндерге өзге тариф бекітіп қойған. Әлгі қымбатшылықтың қалтиып шыға келетін себебі де осы. Астанада Қазақстан кешені бірер ай бұрын қалалық әкімдік қарамағын өткен. Оның өзі қазір жөндеу деп жабық жатыр. Тегін спорт түрлері бар. Мемлекеттіктің атынан міне осындай клубтар бар, детско-юношеский центрлар бар, солардың аттарынан бәрі тегін. Бірақ ол жеткіліксіз, өйткені ондай жерге балалар көп баратты. И міне қазір мысалы екі команда шұғылданып жатыр. Каждый балаға отдельно уақыт бөлінбейді. Сондықтан біз жеке меншік жерлерге барамыз. Оның бәрі енді кішкене қымбатырақ шығады. Қазақстан спорт кешенінің жанындағы Барыс мектебі хоккейшілерді әзірлейді. Қызметі тегін, бір орынға 50 бала таласқан, жүзден жүйрік шыққандар мінекей айдында сырғанап жүр. Начинается первая тренировка в 6:15. Таңғы 6-дан 15 минут кеткенде алғашқы топтың дайындығы басталады. Әлбетте, ересек балалар таң сәріден шұғылданады. Үзіліссіз жұмыс істейміз. Соңғы топтың дайындығы кешкі сағат 8-де аяқталады. Жалпы қазір Астанада оқу орындары мен басқа да мекемелерге қарасты барлығы 500-ден астам спорт кешені бар. Олардың бәрі жұмылып, тәулігіне 40 мың адамға қызмет көрсетеді. Бұл қала бойынша қазіргі сұраныстың 10%-на да жетпейді. Жолдау жүктеген міндет осы олқылықтың орнын толтыруға бағытталса керек. Ғабит Бөкенбай, Жасұлан Жақсай, ұлттық арна.